Қазақ-өзбек шекарасында жағдай шиеленісіп тұр. Өз еліне өте алмай, Жібек жолы кеден бекетінде кідіріп қалғандардың саны 3000-ға жетті. Бұған өзбек елінің карантиндік режимді қатаңдатқаны себеп. Олар өзге түгілі өз азаматтарын шектеп зорға өткізіп жатыр. Ал шекарадан өтемдеушілер өте көп. Олар тіпті оқшаулау орны боп белгіленген автотұраққа сыймай көшеге шығып кеткен. Күн астында босып жүрген халыққа біздің жергілікті билік қолдан келгенше көмек көрсетуде. Полиция жасақтары күзетте тұр. Емізулі сәбиі барларды жақын маңдағы қонақ үйге тегін орналастырды. Автотұраққа дүркін-дүркін дезинфекция жұмыстары жасалып жатыр. Сарағаш ауданы әкімі бұл ең алдымен Жібек жолы елді мекені тұрғындарының қауіпсіздігі үшін жасалуда. Айта кетейік, наурыз айынан бері осы өткізу бекетінен 43 мың өзбек, 1,5 мыңнан астам тәжік азаматы өткен. Шекара қызметі тарапынан арнайы палаткалар қойып бергеніміз бар. Бірақ соның өзінде осы көрсетіп жатқан көмектің барлығы бұл азаматтардың шекті санына ғана жететіндігі мәлім. Қазіргі таңда бізде кеден бекетінің ішінде тұрған азаматтардың оқшаулау аймағына сыймауына байланысты мына көшеге де шығып кету фактілері болып жатыр.